Шымкент қаласының тұрғындарының назарына! Шымкент қаласы, Ильяев көшесі, 3 ғимарат, «Мирас» бизнес центрінде әлем тілдерін, атап айтқанда, ағылшын, түрік, қытай, француз және орыс тілдерін оқытатын «Полиглот» тіл мектебі жұмысын бастады. IELTS және SAT емтихандарына дайындайтын арнайы курстарымыз да бар. Европаға, Америкаға, Қытайға және басқа да елдерге жұмыс істеуге, оқуға немесе саяхатқа бару мақсатында шет тілдерін үйренем десеңіз, балаларыңыздың болашағының жарқын болуын ойлап тіл оқытам десеңіз, мектеп жасындағы оқушылар, студенттер, кез келген жастағы білім іздеген, тіл үйренем деген баршаңызды «Полиглот» тіл мектебінде күтеміз. Polyglot Language School. Бір мектеп, бірнеше тіл. One school, many languages.